Бұл семейдегі әрі сауда орталықтарының бірінде түсірілген бейне жазба. Тәтті өнімге таласқан тұрғындар кезекке сағат таптыруға бар. Қазір талас жоқ, өйткені қаламыздағы дүкен сөрелерінен шекерді мүлде кездестіре алмайсыз. Жеміс-жидек піскен кезде қант қорының тұрақтанбауы тұрғындарды алаңдатуда. 620, бір қолға 2 килограммнан береді. Қымбат, конечно. Алда-алда 900 теңге тұрады, 1000 теңге тұрады. Қымбат. Қант жоқ қой вообще. Бізде бір білдей бір сахар, ана қант орталығы бар. Жасап жатқан, е? Қайда ол қант? Қалаға қант қашан келеді деген сұраққа қалалық кәсіпкерлік бөлімінен бүгінде қала бойынша тәтті өнімнің қоры жеткілікті деген жауап естідік. На данный момент мы недавно вот у нас был селектор с Бақыт Султаном. Біз Бақыт Султанға қалада 390 тонна қант қоры бары екендігі туралы есеп бердік. Бірақ осы қордағы 390 тонна өнеркәсіптік өндірісті де жүргізеді. Барлық жағдай тұрақты, қалыпты. Қазақстан бойынша 3-ші қант зауыты ашылды. Егер қателеспесем, Ресейден де қант әкелу туралы келіссөздерді жүргізілуде. Сондай қалалық кәсіпкерлік бөлімі келтірген ақпаратқа сенсе, қаламыздағы екі бірдей көтерме саудамен айналысатын орталықтарға қант жеткізілуде. Ағымдағы айдың 18-і күні бұл орталықтардың біріне бір вагон қант әкелінген болса, ай соңына дейін тағы екі вагон күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, бүгінде арнайы құрылған тұрақтандыру қорлары да жұмыс істейді. У нас 13 павильонов, эти 13 павильонов. Бізде 13 павильон бар. Бұл павильондарға ай сайын Шығыс Қазақстан облысынан бізге Абай облысына ай сайын 16 тонна қант жібереді. Әзірге біз өзіміздің тұрақтандыру қорымызды құрып жатырмыз. Оны екі айдан кейін құратын боламыз. Жауапты сала мамандары тұрғындарды себепсіз даурықпауға шақырады. Олардың сөзінше қант бағасы бақылауда, арнайы мониторинг топтары жұмыстарын жалғастыруда. Жағдайды өз пайдасына шешуге ниетті бағаны негізсіз өсірушілермен күрес шаралары қолға алынған. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.